Ebola безгегінен Еуропалық дін қызметшісі қаза тапты. Мигель Пахарес есімді азаматты 5 күн бұрын Либериядан Испанияға келіп ауруханаға жатқызған. Дәрігерлердің жіті бақылауында болғанмен денсаулығы оңалмады. Ал Сьерра-Леонада Қытайдың 8 азаматы Ebola вирусын жұқтырды деген күдікпен ауруханаға жатқызылды. Ақпарат көздерінің хабарлауынша, олар медицина қызметкерлері болып жұмыс істейді. Жалпы дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы Батыс Африка елдерінде Ebola безгегіне құрбан болғандар саны 1013-тен асқан, ал вирусты жұқтырғандар 1848 адамды құраған хабарлайды.